Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Менің каналыма тіркеліп қоңырау басуды ұмытпаңыздар. Бүгін ең оңай дайындалатын самсаның жасалу жолымен бөлісемін. Ол үшін ең алдымен еттен өткізілген ұнға тұзымызды және сары майымызды салып араластырып, крошка дайындайтын боламын. Енді бір жұмыртқаны үстінен салып, оны араластырып алғаннан кейін қажетті мөлшердегі суымызды аз-аздан құя отырып, жұмсақ қамыр елеп аламын. Міне осындай жұмсақ қамыр елеп алғаннан кейін оны салапанға салып, тоңазытқышқа 30 минутқа қоямын. Енді салмасын дайындайтын боламын. Бізге ең алдымен тартылған ет, 2 жуа және 1 картоп қажет. Картопты ең алдымен осындай ұсақ бөліктерге турап аламын. Қажетті заттардың мөлшерін төмендегі описание бөлімінен көрсеңіздер болады. Картопымыздың барлығын турап алғаннан кейін 2 жуаны да дәл солай кубиктап турайтын боламын. Бұл самсаның ерекшелігі аз уақытты ғана қажет етеді, тез дайын болады. Сондай-ақ салмасына азғантай ғана, яғни 250 граммдай ғана тартылған ет болса болғаны. Енді салмасына татымына қарай тұзымыз бен қара бұрышымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Салмасы дайын болғаннан кейін, тоңазытқыштағы қамырымызды алып, бір қайтара елеп алғаннан кейін, оны қажетті көлемдегі бөліктерге бөліп аламын. Осы дайын болған бөліктердің барлығын осындай дөңгелек пішінге келтіріп аламын. Міне барлық қамырды осылай дөңгелек пішінге келтіріп алдым. Енді қамырымыз кеуіп қалмас үшін осылай бетін салапанмен жауып, оны шетінен бір-бірден ала отырып, осылай дөңгелек пішінге келтіріп, жайып алғаннан кейін салмасын салып, самса түйетін боламын. Самсаны өздеріңіз қалаған түйу тәсілдеріңізбен түйсеңіздер болады. Мен осы тәсілмен түйіп шықтым. Бұл самсаны қонақ келетін уақытта тез-тез дайындап жібергенге өте ыңғайлы. Және де балаларыңызға дайындап берсеңіздер сүйіп жейтін болады. Барлық қамырды осылай түйіп, самсалар дайындап алғаннан кейін, оны пісіретін табамызға барлығын орналастырып алып, бетіне жұмыртқа жағып, үстінен күнжіт себетін боламын. Сіздер күнжітті сепсеңіздер де немесе сеппей-ақ пісіріп алсаңыздар болады. Барлығын дайындап алғаннан кейін, қызып тұрған пеште 30-35 минутта пісіріп алатын боламын. Сіздерге видео ұнаса, лайк басып, төменге пікір қалдырып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін баршаңызға рахмет.